Сәлеметсіздер ме 5-ші класс оқушылары, бүгінгі видео сабағымызда жаңа тарауды бастаймыз. Бұл тараудың тақырыбы World of Work, жұмыс әлемі деп аталады. Оның ішінде learning деген үйрену дегенді білдіреді. Етістіктерге тоқталатын боламыз. Соның ішінде adverbs of frequency, ол яғни қандай сөздер қай кезде қолданамыз, міне соның барлығын бір түсіндіріп өтемін. Ал қазір 5-6 тапсырманы орындаймыз. Одан кейінгі тапсырмалар тыңдау арқылы жасалатын жаттығулар. 5-ші жаттығудағы сөздер, яғни always, usually, often, бұл 5-ші класстың деңгейіне осы 4 сөзді, осы 5-ші класстың деңгейінде 4 сөзді тек талқылайтын боламыз. Міне таблица беріп ұсынып отырмын, және сіздерге схема көрсетіп отырмын. Always деген әрқашан дегенді білдіреді. Usually, әдетте, often, жиі, sometimes, кей кезде. Енді қараңыз, арқасында сандар тұр, 190. Яғни always деген әрдайым әрқашан дегенді білдіреді. Usually, әдетте, 90%, often, жиі, 70%, sometimes, 50%. Енді міне мына жердегі жаттығуды осыған қарап орындауға болады. Міне көріп тұрсыздар, міне 100%, яғни always дегеніміз 100%. Мысалға, I always study, мен әрдайым оқимын, әрқашан оқып жүремін деген мағынада. Келесі енді мына жерге ойланбастан usually-ді қоямыз, яғни 90%. Бұл менің осы adverbs of frequency, бұл есімдік пен етістіктің ортасында тұрады. Яғни зат есім мен етістіктің ортасында, бастауыш пен баяндаушының ортасында кездеседі. Міне he usually studies, he all studies оқиды. He usually studies, ол әдетте оқиды. Келесі міне мынау sometimes-ға келеді, often деген сөз жоқ бұл жерде. Sometimes кей кезде. Sometimes, ал мынау ешқашан дейді, never. Never дегеніміз міне 0%. Never. Сонда often деген сөзді мен көрмей отырмын. Жалпы often дегеніміз жиі, general often revise before a test. Тестке дейін жаны жиі қайталайды. Яғни бұл жерде, яғни түсінікті, иә? Енді әрі қарай келесі 6-шы тапсырманы қалай орындаймыз. 6-шы тапсырмада тек осы adverbs-ті, стюлерді қойып, біз не істеу керек, біз сөйлем жасау керекпіз. Яғни мана ереже түсіндіргенде бастауыш пен баяндаушының ортасына қоямыз. Бұл жерде әркім өзінің идеясымен, өз ойымен жауап береді. Қатып қалған бір сөз болмайды. Мысалға, мен туған күнімді жиі тойлаймын болса, I often болады. I мен celebrate-тің ортасына жазамыз often-ды. Мысалға, мен мына жерге жазып көрсетейін. I often. Мен туған күнімді жиі тойлаймын. Yeah? Әрдайым жыл сайын тойлайтын болсаңыздар, always деп жазасыздар. Кей кезде сирек болса, онда sometimes деп жазасыздар. Яғни сіздер өздеріңізге қатысты, иә, бұл сөйлемдер. Мысалға, my teacher plays music in class. Сабақта мұғалім музыкада ойнайды. Мысалға, мен never деп айтар едім, иә, my teacher never. Never. Келесі, my friends do, екеуінің ортасына қойылады. Мысалы, my friends do their homework at school. Менің достарым үй тапсырмасын мектепте жасайды. Мысалға, болғанда мен never деп айтар едім, себебі олар үйде жасайды. I watch TV in my bedroom, мен жатын бөлімде теледидар қараймын. Әдетте қарайсыздар ма, әлде өздеріңіз білесіздер, иә? Ешқашан қарамасаңыздар, never деп жазасыздар тағы. Мен мысалға әдетте теледидарды жатын бөлімде қараймын. We have a big family meal on Sunday. Жексенбі күні бізде үлкен отбасы асы болады. We мына жерде we always болады. Мен өз тарапына always деп жазатым, яғни әрдайым. Әрдайым жексенбі күні бізде отбасымен бірге үлкен ас болады, иә? We always have a big family meal on Sunday. My dad plays football. Менің әкем футбол ойында ойнайды. Қай кезде ойнайды? Мысалға, жиі ойнай ма, кей кезде ойнай ма, әлде әдетте ойнай ма, иә? Мысалға, менің әкем кей кезде деп жазғым келеді. My dad sometimes plays football. Менің әкем футболды кейде ойнайды деген сөйлем шықты. Бұлардың барлығы мына often, never, usually, always, sometimes, бұлар осы шақ кезінде қолданылатын үстеулер, уақыт үстеулері, мезгіл емес, уақыт үстеулері. Яғни уақытты айтып тұр, иә, қаншалықты екенін айтып тұр, жиі, әрқашан деген тәрізді. Енді ары қарай келесі тапсырмаларға тоқтаймыз.